Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен үй жағдайында өте дәмді карамельді попкорн дайындайтын боламыз. Ең алдымен бізге попкорнға арналған жүгерілер, сондай-ақ сұйық май керек болады. Ыдысымызды отқа қойып, қатты қызған кезінде сұйық майымызды құямыз. Майымызды толықтай қыздырып алып, жүгерілерімізді салып, шым-шым тұз салып, жақсылап араластырамыз. Толықтай жүгерілеріміз майға аунауы керек. Жақсылап қуырып болғаннан кейін біркелкі етіп ыдысымызға жайып шығамыз. Өте қатты отта тұрған кезде осылай алғашқы жүгерілер атыла бастайды. Сол кезде қақпағын жауып, отымызды ең төменгісіне қоямыз. Міне біздің жүгерілеріміз дайын. Енді карамель дайындауға кірісеміз. Ол үшін бізге құмшекер және сары май керек болады. Ыдысымызға құмшекерімізді толықтай ертіп алғаннан кейін үстіне сары май салып, жақсылап араластырамыз. Сары майымыз толық араласқаннан соң отымыздың астын өшіріп, жүгерілерімізді салып, өте жылдам аунатып аламыз, себебі біздің карамель тез қатып қалады. Карамельді біркелкі етіп араластырып болғаннан соң бөлек ыдысқа аударамыз және толықтай суығаннан кейін ұсынамыз. Әсіресе кішкентай балдар өте сүйіп жейді, баршаңызға ас болсын.